Алматыда Дінмұхаммед Қонаевтың портреті бүлінді. Бұл мурал осыдан 4 жыл бұрын салынған болатын. Тарихи тұлғаға мұрт салып, әруағын қорлағандардың кім екені әзір белгісіз. Полиция іздеу шараларын бастады. Аса көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері, үш мәрте социалистік еңбегері, Қазақ КСР ғылым академиясының академигі, техника ғылымының докторы болған Дінмұхаммед Қонаевтың ел тарихындағы алар орны бөлек. Стрит-арт суретшілердің туындысы Алматыдағы нөмірі 122-ші мектеп жанына салынған болатын.